саманысы бар. Маған екі билет керек еді. 28-ші қысқы универсиада ойындарының алғашқы билеті Алматы әкіміне бұйырды. Елімізде төрткіл дүние көз тіккен байрақты бәсекеге билет сату басталды. Айта кетей, қала тұрғындары мен қонақтары билеттерді Балуан Шолақ атындағы спорт сарайының кассасынан, мемлекеттік цирктің меломан желісінен, сондай-ақ Алматы 2017, FISU тикет және kassir.kz сайттары арқылы сатып ала алады. Жарыс күндеріне арналған билет бағасы 300-ден 3500 теңгеге дейін, ал қысқы универсиаданың ашылу және жабылу салтанатына арналған билеттердің құны 3000 мен 15000 теңге аралығында. Жалпы саны 500 000 билет сатылымға шығарылады. Одан 200 миллион теңге түспек. Выше руки, друзья, вас не слышно. Туга руки. Билет құнын бекітпес бұрын универсиада дирекциясы ірі халықаралық жарыстардағы бағаға талдау жасап, соның негізінде анықтапты. Сарапшылар Астана мен Алматыда өткен қысқы Азия ойындары, Қазандағы универсиада, Сочидегі қысқы олимпиада ойыны, мәнерлеп сырғанаудан әлем чемпионаттары, трамплиннен секіруден әлем кубогы және Қазақстан аумағында өткен профильді жарыстардағы баға саясатына шолу жасаған. Сондай-ақ жақында ғана аяқталған Рио-де-Жанейро олимпиадасының тәжірибесіне сүйенген. Оның негізінде билеттер халыққа қол жетімді болып, жарысқа кеткен шығынның жартысын ақтауы тиіс. Алатаудың баурайын дүбірге бөлейтін доданың басталуына 100 күн қалды. Осыған орай Алматыда мерекелік шара ұйымдастырылды. Мата! Давай достойно встретим универсиаду! Мерекелік шарада Алматы әкімі әлемдік деңгейдегі аламанның Алатау баурайында өтуі алып шаһар тұрғындарына жасалған үлкен сый екенін айтты. Өйткені мұндай спорттық шара қала инфрақұрылымын қарқынды дамуына ықпал етіп, салауатты өмір салтын насихаттауға септігін тигізеді. Бастысы отандық спортшылардың биік белестерді бағындыруын бекемдей түседі. Дүниежүзілік қысқы универсиада жалауының темді елдері арасында алғаш рет Қазақстанда оның ең ірі мегаполисі Алматы төрінде желбіреуі ел өміріндегі айтулы оқиға. Әсем қаламыз Алматы 2017 жылы миллиардтаған телекөрмендер мен жанкүйерлер назарына алынып, еліміздің халықаралық мәртебесін, спорттық деңгейін жаңа бір белеске көтергелі отыр. Одан кейін шаһар басшысы универсиада елшілерін тұрғындарға таныстырып, арнайы диплом табыстады. Халықаралық студенттер ойындарының ресми өкілдері қатарында Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қыдырәлі Болманов, екінші халықаралық Турк Вижн телевизиялық ән байқауының жеңімпазы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жанар Дұғалова, танымал қазақстандық эстрада әншісі Әли Оқапов, Новая волна 2009 лауреаты Нұржан Керменбаев бар. Сондай-ақ концертте бүкіл әлемдік қысқы ойындардың басты музыкалық тақырыбы таныстырылды. Композицияның авторы танымал қазақстандық сазгер Ислам Рахымжанов. Ол әлемдік додаға арналған әнін үш тілде жазған. Музыкалық туындыны халық алдында алғаш рет Нурлан Абдулин, Лорен және ән авторы орындады. Жас махаббат отына жалындаймыз, сол қаланы қалайша сағынбаймыз. Тарихы оның даналық ортаймаған, қанша ғасыр өтсе де қартаймаған. Аспанында самғаған қырандары, еркіндіктің жүрәне ұрандары. Алматы деп шырқайды бұл-бұлдары, Алматыда өтсе де күлдің бәрі. Чтобы вместе встретить новый рассвет.
свобода народа, пряди лесов, чистота небосвода. Город, который рождает движение, где расцветает мое поколение, там, где мечты для любого реальны, корни районов на фоне хрустальных, смелые взгляды, открытые лица. Город, в который нельзя не влюбиться. В этом городе мы тысячу лет, и влюбляясь, сочиняем мечты, чтобы вместе встретить новый рассвет. Алматы, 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 мы прошли с тобою путь непростой, чтобы были наши мысли чисты. Я люблю тебя, мой город родной. Алматы, Алматы, Алматы. Универсиада бұл енді батыр. Әрине, келген шетелдіктерге өзіміздің жаңағы тектігімізді жоғалтпай, бірінші жаңағы бірінші көбілетін қазақша, екіншісін орысша, үшіншісін ағылшын тілінде аударып дүниеге шығардық. Меніңше енді әрбір жаңағы жерлерден естілетін ән болады. Сондықтан бәрімізге қала тұрғындарына ғана емес, бүткіл елге меніңше бір мақтаныш, абырой деп ойлаймын. 2016-2017 жылдардың жарқын оқиғалары Алматының 1000 жылдық мерейтойы мен Универсиада 2017 осы бір туындының пайда болуына әсер етті. Бізге Алматыда тұрудың бұйырғаны қандай бақыт. Мұндай әндер тууы, шырқалуы қажет. Тұрғындардың бойына сезім ұялатып, жақсы істер жасауға ықпал етуі керек. Біз осы әнді заман талабына сай жасай алғанымызға қуаныштымыз. Ол өте шынайы, таза әрі жүрек тебірентер. Біз бұл әннің өзін алматылық санайтын әр азаматтың жүрегінен орын алады деп сенеміз. Мерекелік шарамен қатар Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында шорт-тректен Қазақстан кубогының екінші кезеңі шымылдығын түрді. Аталған жарыс Алматыда өтетін қысқы универсиада қарсаңындағы іріктеу сайысы болмақ. Қала әкімі Бауыржан Байбек отандық шорт-трек шеберлерінің додасын тамашалады. Қысқы универсиадаға шорт-тректен елімізден 5 ұл, 5 қыз қатысады. Сайдың серкетасындай суырылып таңдалған үміткер 4 спортшымыз қазір Голландияда жаттығып жатыр. Жалпы жастардан күтер үміт көп, дейді бас бапкер. Біз план бойынша бір алтын алу керекпіз. Бір күміс, бір қола. Соған тырысамыз. Еркебұлан Шабықанов Қостанай мемлекеттік университетінің бірінші курс студенті. 17 жастағы спортшы шорт-трекпен 9 жасынан айналысып келеді. Талай жарыстардан олжалы оралған ол алдағы универсиадада жеңіс тұғырынан көрінетініне сенімді. Универсиадаға дайындығым өте жақсы, өте жатыр. Күнде дайын болып, күнде жаттығып жатырмын. Универсиаданы да бірінші орын алып, біздің туымызды желбетіріп, бүгінде универсиадаға арналған дайындық жұмыстары толық дерлік аяқталып, сайыс өтетін нысандар спортшыларды қабылдауға сақадай сай тұр. Мұз айдындарында тәжірибелік дайындық жұмыстары жүргізілуде. Кешендер бізде дайын, енді тек ұйымдастыру жұмыстары қалып жатыр. Оның үстіне біз жыл соңына дейін барлық объектіде тестілеу жарыстарын өткізіп боламыз. Бүгін мына шорт-тректен біз Балуан Шолақтың
шорт-трек жарысының өтуін Балуан Шолақтағы сон тестін өткіздік. Бүгінгі күні ертең тағы болады, сол 3 күн тестілеп өткіземіз. Бұл адамдардың ұйымдастырушылығы, мынау қандай бір кем-кетігіміз болды, соның бәрін артымыздың бәрін жинауға, шашылып жатқан жерімізді жинауға мүмкіндік береді. Сондықтан біз осында тестілік жарыстарды өткізіп отырмыз. Ал жалпы дайындық уақытымен келе жатыр. Дүбірлі дода кезінде шетелдік қонақтар мен спортшылар үшін тосын сый жасалмақ. Ұлттық нақышта жасалған қолөнер бұйымдары, ас мәзірі атлетикалық ауылдың сәнін келтіріп, дүйім жұрт назарына концерттік қойылымдар ұсынылады. Сондай-ақ ұлттық тағам әзірлеуден шеберлік сабақтары ұйымдастырылмақ. Много интересных вещей мы готовим. Шетелдік қонақтар үшін көптеген жаңалықтар дайындап отырмыз. Дәстүрлі өнер иелері халықты ән-күйге бөліп, жырдан шашып шашады. Ұлттық тағамдар толы, ақ дастархан жайылады. Сонымен қатар универсиаданың ашылуы мен жабылу салтанатын ел есінде қалатындай ерекше өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Спорт жарысына арналған нысандар бірінен кейін бірі бой көтеріп, ару Алматының ажарын аша түскендей. Соның бірі 5000 орындық атлеттер қалашығы. Мұндай көрсеткіш бұған дейін ойындарда болмаған. Аталған қалашық 26 нысаннан тұрады. Оның 14-і спортшыларға арналған үй. Аумақта тағы 11 қызмет көрсету ғимараты бар. Мұнда 200 орындық емхана, 2000 адамды қабылдайтын халыққа қызмет көрсету орталығы және тұрғындарға қажетті мекемелер салынды. Алатау ауданының кәсіпкерлеріне өз қаржысына мейрамхана мен дәмхана ашудың қажеті жоқ. Олардың универсиадаға салынған нысан ішінен орынды жалға алып, кәсібін дөңгелетулеріне мүмкіндік бар. Біздің таңғалдыратымыз бірінші, бұл универсиада негізінен қысқы спорт түрлерінің кешенді жарыстарының ішінде олимпиададан кейін екінші болып отырады. Бұның ауқымы да қатысатын елдердің де қатысушы спортшылардың да ауқымы өте үлкен. Сондықтан бұның ең біздің немен таңғалдырамыз, бұл атлетикалық ауылдың ең үлкен мәселеміз. Атлетикалық ауыл бұл бұрын қысқы универсиадалардың ішінде болмаған жайт. Біз сол атлетикалық ауылымыз біздің ең үлкен құрылыстың осы универсиадан кейінгі басқа келесі өткізетін елдерге үлкен талаптың бір бастамасы болып басталады. Хабил Домбаевтың айтуынша, Алматыдағы универсиаданың құрылыс нысандарын 35 ел жоғары бағалады. Оның үстіне әр мемлекет, келген мемлекеттер біздің дайындығымыз жоғары екенін біліп, өздерінің делегаттарының санын арттырып атыр, қатысушылар спортшылардың санын арттырып атыр. Сондықтан біз ойлаймыз, бұл олардың берген үлкен бағасы дайындық жұмыстарына, біздің елге деген, біздің Алматының дайындық деген сенімі деп. Универсиадаға арнап салынған 12000 орындық мұз айдыны Алматының тағы бір айбынды нысанына айналады. Заманауи үлгідегі тұрғызылған кешеннің келешегі кемел. Мұнда екі арена орналасқан. Бірі 12000 орындық, екіншісі 475 орындық. Нысанда бірнеше спорт түріне арналған залдар, фитнес орталығы, бассейн бар. Олар халықаралық дода аяқталған соң мұқым елдің игілігіне жарайды. Спорт секцияларының бағасы да өзге кешендерден екі есе арзан болмақ. Бұл бір жағынан нысанды мақсатты түрде пайдалану, әрі бұқаралық спортты дамытудың тиімді жолы. Ең бастысы, қазынаға түсетін салық көлемі 9 миллиард теңгеден асады деп болжанып отыр. Тренировочная группа – это наши казахстанские специалисты. Универсиаданың ашылу салтанатында тек қазақстандық режиссерлер мен жұлдыздар жұмыс істейді. Осы тойда шетелден ешқандай маман және жұлдыздар шақырылмайды. Барлық құпияны аша алмаймын, бірақ жөн-жосықсыз шашылу болмайды. Жалпы қысқы универсиада құрылысын салу барысында 4500 адам жұмыспен қамтылған. Спорт кешендерінің құрылысына жұмсалған материалдардың 60%-дан астамы отандық өнім. Дүбірлі додаға соңғы есеп бойынша 56 елден 2000-нан аса спортшы, 1000-нан аса ресми қонақ келеді. 86 медаль жиынтығы сарапқа салынатын сайысқа келетін спортшылар қатаң допингтік тексеруден өтеді. Айта кетейік, спортшылар мен қонақтардың қауіпсіздігін 6500-нан астам полиция қамтамасыз етеді. Оларға жол көрсету үшін 3000 ерікті жұмылдырылмақ. Ерікті болуға үміткерлердің саны 6000-ға жетіпті. Бүгінге дейін олардың 1000-ы іріктеліп алынған. Еріктілер қатарына шет тілін
жетік меңгерген жігерлі тұрғындар ғана қабылданады. Мен Орталық Азия университетінде оқимын. Біздің университетімізге келіп, ерікті болатындарды жинаған болатын. Мен соның ішінде алғашқы қатарда тұрдым. Өзім аударма ісінде мамандығында оқып жатырмын. Ағылшын тілін өте жақсы білемін. Сондықтан да мен үшін бұл қиын болған жоқ. Мен ерікті болғым келгені ол әуел бастан-ақ өзіме соны мақсат қылып қойған болатынмын. Енді Құдай қаласа, осы университет 2017-де де өтіп кетіп, ерікті болам деген сенімменмін. Универсиададан медаль алып, ел мерейін үстем еткендерге мемлекет тарапынан сыйақы тағайындалады. Бірінші орын иегері 15 000 ақш долларын еншілесе, екінші орын 10 000, ал қола жүлдегер 5 000 долларды қанағат етеді. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ерекше назары мен қолдауының арқасында Алматы қаласы саңлақтардың жарысын спорт ұранының өрелі өлшемін көрсетпек. Алматының тыныс тіршілігі олимпиадалық биік идеалдармен қашанда да үндес. Халықаралық додада әлемнің әр қиырындағы 56 елден келетін 2000-нан аса спортшының қаламызда өнер көрсету біз үшін үлкен мәртебе әрі мақтаныш. Әлемдік деңгейде күш сынасуға берілген мұндай мүмкіндік отандық спортшыларымызды жігерлендірсе, ал қала тұрғындарына жасалған үлкен сый болмақ. Ел намысын арқалаған қуатты ұл-қыздарымызға нәтижелі дайындық. Жарыс қарсаңында тек жеңіске деген сенім және шабыт тілей отырып, көрермендер мен жанкүйерлер қауымының шынайы бәсекеге куә болуға шақырамын. Айта кетейік, Алматыдағы универсиада 2017 жылы 29 қаңтар мен 8 ақпан аралығында өтеді. Сайыс 13 спорт түрінен 8 нысанда өткізіледі. Алып шаһардағы доданы әлемнің 1 миллиардтай халқы тікелей эфирде тамашалайды деп жоспарлануда.